Бүгін алғыс айту күні. Осыған орай Астана қалалық әкімшілігінің, мәдениет орталығының және де осы оперный театрдың жобаларымен, осылардың жасаған үлкен жобаларының арқасында біз бүгін опера көруге келдік. Коммуналдық мекемелердің жұмысшыларына, механизаторларына осы билеттер бізге тегін таратылып жатыр. Сондықтан да біз өте ризамыз. Бірінші елордамыз Нұр-Сұлтан қаласындағы осындай мәдениет орталығы бар екен. Әкімшілігімізге осындай киелі жерге келіп, өзіміздің жұмысшылармен, өзіміздің механизаторлармен қатар отырып бір опера көріп кету бір бақыт деп санаймын. Сондықтан да сіздерге көп алғысымды айтамын. Театр, соприкосновение с искусством, с прекрасным. Это всегда праздник. Поэтому хочется выразить огромную благодарность управлению культуры, нашему акимату городскому за то, что предоставил нам возможность сегодня ощутить вот эти необыкновенные эмоции. Көктем мерекесі, алғыс айту күні құтты болсын. Астана қаласының әкімдігіне және мәдениет басқармасына мың алғыс айтамыз. Осындай мерекелі күнде осындай шара ұйымдастырып, біздер осы Астана опера және балет театрына шақырып, қойылымды көрсетуге ұйымдастырған. Бірнеше рет келіп жүрміз, бізге өте ұнайды.